Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Міне, ақша. Бұның барлығы шын. iPhone. Автокөлік барлығы менікі. Мына дүниенің барлығына қалай жеттім? Оп-оңай. Еліміздегі танымал адамдардың ойнатқан лотерея конкурстарының арқасында жеттім. Оп-оңай. Тіркелдім, ақшамды салдым, ойнадым, ұтылдым, қайтан ойнадым, ұтылдым. Аяғымда ақша іште қалмады. Семьяда қырғын, айқай-шу, үйдің берекесі кетіп, бала-шаға аш күнде сұрайды, не істеймін. Амал жоқ, жұмыс істедім, өз еңбегімнен маңдаймен ақша таптым, жинадым, телефонға жетті, үйге, машинаға жетті. Сонымен ең соңында түсіндім, ондай болмайды екен, берекесін қашырады екен. Амал жоқ, өз маңдаймен осындай күнге жеттім. Енді ойнамаған достарға айтам, менің конкурсым басталды. Маған тіркел, 10 досыңды белге, 3-еуін шығарып таста, қайтан 2-еуін кіргіз, қайтан 4-еуін кіргізді, 6-еуін шығарып таста, сөйтіп жүріп олар шаршасында конкурстың дұрыс емес екенін түсінсін. Адал еңбекпен маңдай термен ақша тапсын. Қазақта керемет мақал бар, бір қозы туылса, бір жусан артық шығады дейді. Қозының қамын ойлаған Құдай сені тастап қояды деп ойлайсың ба?